Я патша көңілді көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі студия қонақтарымен таныстырып өтуге рұқсат етіңіздер. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі халықты жұмыспен қамту департаментінің директоры Асқар Нияз Мырза, қош келдіңіз дейміз. Парламент мәжілісінің депутаты Еділ Терекбайұлы Жаңбыршин. Экономикалық зерттеулер институты өмір сапасы орталығының директоры Нұрболат Құрметұлы. Экономист Алихан Қайсаров, әлеуметтанушы Айдар Хамид және де Ұлттық экономика министрлігі өңірлік даму департаментінің директоры Дәурен Жанбайбек. Қош келдіңіздер дейміз. Енді Skype-пен қосылатында бізде өңірден мамандар бар, әкімдер бар деген секілді. Бүгінгі тақырыпты жаң өзенге жаңа тыныс керек деп қойдық. Алдымен енді мына қалалары жөнінде болмақ әңгіме. Енді қанша дегенмен еліміздегі еңбекке жарамды адамдардың 20% осы моно қалаларда қызмет етеді екен. Ондай қалалардың саны бізде 27. 1 миллион 400 мың адамның мәселесі деген сөз. Енді қалым көрмен айтып өтейік. Моно қалалардың негізгі тыныс тіршілігі экономика сол қалада орналасқан. Мұнай газ секторы болсын, электр энергиясы және тау-кен басқа да салалардағы кәсіпорындармен тығыз байланысты. Соның ішінде бүгін біз сөз еткелі отырған Жаңаөзеннің де халқы негізінен осы мұнай өндіріс саласында қызмет етеді. Бірақ енді 30 жылдың ішінде білмеймін осы мұнай қалалардың жағдайы бір бағы бір жаңбаяқ қойды. Естеріңізде болса 2021 жылы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Екібастұз қаласына барғанда осы мұнай қалаларды дамыту жөнінде арнайы кеңес өткізген еді. Бір сөзінен үзінді тыңдап алайықшы экранға берсеңіз. Моноқалалар өндірістік өнеркәсіп өнімдерінің 40%-ға жуығын өндіреді. Мұнай-газ, металлургия, химия өнеркәсібі және энергетика саласындағы ірі кәсіпорындарымыз сонда шоғырланған. Алайда бұл қалаларда шешімін таппай келе жатқан түйткілдер аз емес. Әлеуметтік, экономикалық және экологиялық мәселелер бар. Моноқалалардың экономикасын әртараптандыру айрықша маңызды. Басқа да салаларды дамытып, жаңа жұмыс орындарын ашу аса өзекті мәселе. Десіңіздер, енді бұны әдейі шығарып отырмын, өйткені енді бір қандай да бір жоспар керек, алдымен бағдарлама керек қой. Бағдарламадан бастайықшы. Осы моно қалалар дамыту жөнінде бағдарлама 2012 жылы қабылданды. Одан кейін білмеймін, құжат созылып кетті. 2014 жылдан кейін біз қаржы жоқ деп шықтық. Одан кейін апардық та өңірлік дамыту бағдарламасына қосып тастадық. Дәуре Мырза, сұрағым келген енді бұл моно қалалар деп жалпы айта бергеннен гөрі біз жалқы көтейік. Дәл осы Жаңаөзен өзіне келгенде бір қолға алған шаралар бар ма? Не істеліп жатыр осы жоба аясында? Енді моно қалалар 12 жылдан бері ол бағдарлама іске асып жатыр. Ол әр бағдарламаның ішінде болғанмен ол негізінен іске асып жатқан бағдарлама. Және мен мысалы 12 жылдан бері мысалы жағдай әлі сол күйі деген мен мысалы келіспеймін. Өйткені кеше ғана мысалы Жамбыл өңіріне барып келдім, Қаратауға барып келдім. Кезінде мысалы Жаңатас, Қаратау, Абай, Арқалық қалаларында көптеген үйлер күйлеп жатқан үйлер болған. Бос қалған үйлер. Қазір мысалы сол 12-13 жылдары сол үйлерді бұзып былай ретіне келтіруге ақша бөлінген болатын кезінде. Мысалы қазір 5-6 үй ғана қалды. Мысалы Қаратауда сол 2000 жылдарда Қаратау мен қазіргі Қаратау, мысалы қазіргі Қаратау әп-әдемі жап жақсы шағын қала. Біраз проблемалар шешілген. Осы моно қалалардың арқасында 3 миллиардтай ақша бөлінген осы 12 жылдан бері Қаратауға мысалы да. Кейбір қалаларға одан едәуір көп бөлінген. Кейбір мында Степногорск, Екібастұз сияқты 25-30 миллиард бөлінді осы 12 жылдан бері. Және Жаңаөзенге байланысты Жаңаөзенге де 20 миллиардтай бөлінген негізінде. Жаңаөзен басқа қалаларға қарағанда мына инфрақұрылым жағынан басқа қалалардан кем емес. Мен кем деп айта алмаймын. Жаңаөзен ол мына моно қалалардың арасында бір ерекше жағдай. Себебі басқа моно қалалардан көбінесе халық кетіп отыр. Халық кетіп отыр және мысалы 27 қала болса 16 қаласынан халық саны жыл сайын сәл де болса азайып, қатты азайып болса да сәл де болса азайып жатыр 16 қаласынан. Және мына Жаңаөзен ол ондай емес. Себебі Жаңаөзенге керісінше халық келіп отыр және несі мына ту несі дейді ғой, көрсеткіші жоғары. Және сырттан біраз халық келді, келіп те жатыр. Себебі Жаңаөзенде сондай мұнай саласында жалақы несі мөлшер өте көп. Бірақ мұнай саласы, оны біз бәріміз түсініп отырмыз ғой, мұнай саласы барлық келген адамға және мына халық саны өсіп жатыр ғой, бәріне мұнай саласы жұмыс орнын тауып бере алмайды. Оның бір шегі бар да.
нанча адамга тауып бере алат, одан асканга тауып бере алмайт. Мәселе моноқалаларда осы әр қала өзін бір салада шоғданады ғой. Басқа салаларда жаңа өндірістер ашуда болып тұр да. Ол енді ол айту оңай, сәл оның несі енді әр қаланың өзінің спецификасы бар. Өзінің 60 мың адамға шақталып салынған қала ғой. Қазір енді қанша тұрғындар 160 мыңға жетіп қалды ғой. 2000 жылы 60 мың адам болды. Қазіргі қазір статистика бойынша 150 мың адам. 150 мың адам. Жаңа өзеннің өзінде 90 мың. 90. Бірақ айналасында ауылдар бар, өте үлкен ауыл деген аты ғана. Өте үлкен былай поселок нелер да. Солармен қосқанда 150-160 мыңға жетіп қалды. Айналасында теңге, рақа, тағы басқа. Олардың бәрі сол қаланың административтік жаңа әкімшілік несіне кіреді ғой. Ол қаланың халқы болып есептеледі. Иә. Оны бөлуге болмайды. Сондықтан олар бір агломерация болып, бір қала болып есептелінеді. Енді жаңа айтып отырған мәселе, шынында да бұл демографиялық мәселе емес жалғыз. Бұл жерде ешқандай көңіл бөлінбеген қалаға. Жаңа айтып отырған 20 миллиард бөлінген. Ол неге кетті? Ол тротуар салды, үйдің сыртын сырлады, жаңағы балалардың ойындарын жасады, кейбір инфрақұрылымды жөндеді. Біз 16-та жаңа жерге көміп тастадық. А негізінде ол ақша жұмыс орындарын ашуға жұмсалу керек. Мысалы, өзен мұнай газының өзінің импорты бар да. Осы неше жылдан бері айтып жатырмыз. Сол импорттың бәрін Ресейден, Қытайдан басқа жерден тасымайық. Кейбіреуін осы өзеннің өзіне жасақтауға болатын еді. Цехтар ашып, мини заводтар ашып, сол жерге жаңа офтек контрактер беріп, ұзақ мерзімді контрактер беріп, сол жаңа өзеннің қаласының өзінің тұрғындарын алып, және өзен мұнай газын тіке контрактпен жасауға болады. Ондай нелер болды. 19 жоба болды. Кемі 1000 адамды жұмысқа орналастырды. Сарманбетов деген жаңа коммерция жөнінде орынбасары болды, сол блокировать етті. Соның кесірінен 2 жылдай сол жұмыс асқан жоқ. Қазір единственный бір проект жұмысқа кірді, бұл арматура шығаратын кішкентай цех. Ана штангалардан босаған металды біздің азаматтар пеш әкеліп, соның арматура шығарып отыр. Жергілікті жерде сол арматурамен қамтамасыз етіп отыр. Бір ғана проект 19-да іске асты. Неге? Сол өзен мұнай газының өзінде отырған менеджерлер, қазмұнайгазда отырған менеджерлер соған құлықсыз болды. Себебі олардың өздерінің бизнестері болуы мүмкін сол жерде. Біліп отырсыздар ма? Сондықтан өзен мұнай газы көптеген мәселелер шешуге болады, өзенді шешуге болады, оған ниет керек. Енді келіп қазір жаңа тексеріп әртүрлі мәселелер шығарып жатыр, баяғыда бері қайда қарап отырды. Солардың бәрі сол жерде жұмыс жасады ғой. Екінші мәселе, өзен өзенде бермей, өзен деген ненің жаңағы өзен кен орнының үстінде отырған қала. Экология жағынан өте қиын. Ауыл жағынан ол Маңғыстауда бірінші орын алады. Ол зерттеулер бар. Эндокринологиялық жаңа ауруларға байланысты, онкологияға байланысты, іш ауру жаңағы басқа да ауруларға байланысты көптеген көрсеткіштер бойынша алды. Енді неге біз кендірілден қала салмаймыз? Кендірінен қала салатын болсақ, ол жерде үлкен туризм дамытуға болады. Бір, екіншіден бүкіл Қазақстанның спортсмендерінің көбі Турцияға барып сбор өткізеді. А неге біз соны кендірілге жасап, сол жерге апармаймыз? Өзіміз ақша неге ішке айналдырмаймыз? Неге ол жерде аэропорт салмаймыз? Міне оның бәрін үкіметке жасауға болады ғой. Президент тапсырма берді, әлі күнге дейін ештеңе істеген жоқ бұлар деген. Өзеннің жаңа қаласының бүкіл мәселесін шешуге болады. Ол жерге халықты жинай бермей, ол жерге ешқандай құрылысқа рұқсат бермейді. А неге кендірілге салмайды? Ар жағында тиіп тұр ғой. Сол жерде су тұщыту зауытын салсын, сол жерге канализация салсын, сол жерге қала салсын, санаторий салсын, жаңа туризмді дамытсын жағажайдың. Сол жерге бүкіл біздің спортсмендердің учебный тренировка жаңа нелерін бәрі сол жерге өткізсін. Үлкен ірі компаниялардың адамдарын демалуға сол жаққа жіберсін. Қыс бойы солай айналдыруға, жазда былай да қалып келеді. Аэропорт салса, ол жер сөйтіп туризм дамытуға болады. Ешқандай жұмыс жасаған жоқ. Енді келіп жаңағы Бералының жұмысшылары Астанаға келгеннен кейін бәрі жүгіріп барды ол жаққа қарай. Ана жерде жаңа өкілдік ашық қойды. Түк жұмыс жасаған жоқ. Неге өкілдік сол адамдармен жұмыс жасамайды? Байқам мырза, біз жалпы осы ашығын айтуымыз керек секілді. Мұнай газ саласы ол мәңгілік емес. Күндердің күні бітеді. Қазірдің өзінде толық уаз емес. Жұмыссыздық мәселесі күн тәртібінде тұр. Ал одан кейін қайтеміз? Оның ар жағында 150 мың адам тағдыр тұр ғой. Басқа бағыттар, басқа салаларға көңіл бөлуді осы күннен күн тәртібіне шығаруымыз керек қой. Өте заңды және өте орынды. Өйткені мысалы дұрыс айтып тұрсыз, 25 жылдан кейін, мысалы 30 жылдан кейін. Одан кейін қайтеміз? Бұлар біткеннен кейін не істейміз? Ол дүние жүзінде сондай бір тәжірибе алған мемлекет бар. Ол Біріккен Араб Эмираттары. Оларда мысалы 20 жыл бұрын жалпы ішкі өнімінің мұнайдағы үлесі 90% болған тұғын. Ол кезде. Ал қазір 10%. Бірақ мұнайдың өндіру қысқартылған жоқ. Мұнайдың бағасы сол жылдармен салыстырғанда түскен жоқ. Соның өзінде қазір көрдіңіз бе, басқа экономиканың басқа саласынан олар 9 есе көтерілді үлесін.
Олар мысалы немен туризммен айналысып кетті. IT технологиямен айналысты. Көп-көп салалар мен мысалы машина жинайтын, самолет жинайтын зауыттары ашылды, тауар шығаратын, өндіретін нелер жұмыс орындары ашылды. Сондықтан бізге мысалы жаңадан ойланып несі тауып қажет жоқ. Arap Emiratlarına barıp onlardan üyrenüge boladı ya misal. Jalpı onlarga barmayak da özümüzdün ekonomistlerimiz, özümüzdün mamandarımız barıp jetkilikti. Bırak kerisinşe mina deputat mırza aytty goy, jalpı negizgi problemin negizi ol sıbala jemqorlıkta jatır. Ütkeni kez kelgen jaŋa mina bilikti joğarda oturgan oligarhtar bar emes pe? Mina munayşılardın arasında oligarhtar köp ya. Olar tek özünün paydasın oylanıp жалпы басқа не проблема оларға керек емес. Сол жағын біз осы жерде жаңа өзеннің несін проблемасын талқылауға жиналдық қой. Жалпы бұл негізі бүкіл Қазақстанның проблемасы. Бұл тек қана біз мына қазан жалған жерін біз қазір жөндейін деп жатырмыз. Бұл басқа да моноқалаларға тән проблема болай қарасын. Бұл жез қазғанда да көрдік, басқа жақта да көрдік. Енді мына Шумпетер деген адам айтқан Австрияның болу керек жаңа теоретиге экономикалық. Ол айтады. Мына экономика дамыту үшін инновация керек дейді да. Сол 5 факторын айтады. Бірінші, техника мен жаңа технология керек дейді. Екінші, жаңа өнім шығару керек, немесе бар өнімді оны қайттың сапасын басқаша қылып өзгерту керек. Үшінші, жаңа шикізат немесе жаңа полуфабрикат дейді. Төртінші, сіз сол жаңа өндірісті немесе оны материал техникалық қамтамасыз етін жағдайды өзгерт дейді. И бесінші айтады, жаңа нарыққа шық дейді да. Оның біреуі де жасалынған жоқ қой бізде. Жаңа айтып отырған ағамыздікі дұрыс, өкеңдікі. Тек қана ол өзінде емес, бүкіл Қазақстанда ол істеген жоқ. 40 миллиард доллар бізде импорт бар. Сырттан тауар алып отырмыз. Әлі күнге дейін. ТШО-ның, КПО-ның, жаңа айтып отырған НСЮСЮ-дің тауары 90% импорт. Неге біз өзімізде шығармаймыз? Бізде егер де сол импорттың бәрін алмастыратын болсақ, ол агробизнес, агропромда да бар, ол энергетикада бар, ол мұнай-газ саласында бар. Барлық импортты өзіміз істейтін болсақ, бізде жұмыс орны адам жетпей қалады. Дұрыс, біз сырттан алып келеміз адамды деген. Жаңа айтып отырған Эмиратты жақсы келтірді. Оларда деген еще қаржылық институттарды да олар дамытып жіберген ғой. Бізде сондай бүкіл мүмкіндік бар. Тіпті жаңа айтып отқан транзитіне мүмкіндіктеріміз жоғары Маңғыстаудың. Жылына Маңғыстауға 20 мың адам қосылып отыр демографияда. Біліп отырсыз ба? 2000 жылы 318 адам еді. Қазір бүгінгі таңда 766 мың адам Маңғыстауда. 2800 мың болады. Біліп отырсыз ба? Жылына 20 мың адам бір ауданның адамы қосылып отыр. Енді оны жұмыспен қамтамасыз етуіміз керек қой. Үкімет солардың бәрін алдын ала есептеп жасап жоспарлау керек қой. А ол бізде жоқ. Асқар Мұрза, енді сіздерде енді еңбек білде бір министрліксіздер ғой. Өткенде енді бір топ мұнайшылар келді білеміз иә. Министрліктің алдына жатты талаптарына қойды, базынасына айтып жатыр. Жалпы осы жұмыссыздықтың негізгі себептері неде? Сіздер қандай да бір талдау жүргізесіздер ме осы министрлік тарапынан? Әрине. Енді кейбіреулер енді пост жазғанда емес шығар. Елдің барлық тек қана мұнай секторында жоғары жалақыға бола жұмыс істеп содан шу шығарып жатқан жоқ қой біліп жатырмыз ғой жағдайда. Жақсы, бұл жағын мен былай дейін сізге. Бізде жалпы жұмыс беру жағынан басқа да шаралар қабылданып жатыр. Оның ішінде мысалы мемлекеттен берілетін субсидиялар жұмыстар да. Жақсы, біз енді еңбек министрлігінің тарапынан келіп жатқан жұмыстарды жүлде қатты айта бермей қояйық. Бізде мұнайлы өңірдің тұрақты жұмыс орнын қамтамасыз ету, яғни энергетика саласын дамыту да. Жаңағы біздің депутат мырзаларымыз айтып өткендей, біздің жаңағыдай мұнай химиясын дамыту арқылы да біраз өндірістерге жетуге болатыны ол анық. Оның бәрі де өндіру болашақтың еншісінде бар. Ол жағын мен бетпірмей қояйын. Ал енді біздің қазір министрліктің алдына келіп өздерінің талаптарын қойып отқан азаматтарымыздың өкінішке орай басқа жұмыс орындарын ұсынған кезімізде бастарын тартқан кездері өте көп. Өздеріңіз білесіздер, оның бұқаралық құралдарынан да басқа жерден де көп шығып отырды. Осы Жаңаөзен қаласында бір топ азаматтарымыз жолды бекітіп қойған кезінде соңғы оқиғада. Оған мысалы Қарақия ауданының бірқатар жұмысшылары бар. 300-400 мың теңгенің айлықтарын ұсынып, жұмыстар ұсынды. Мұнайлы жұмыстар да бар, басқа да жұмыстар бар. Құрылыс саласының жұмыстарын да ұсынды. Өздеріңіз көріп отырсыздар, барлығы тек тыңдағысы келген жоқ жерде. Енді ол жоқ деп болжағын біз айта алмаймыз, ол жағы да бар. Біз жаңа өзен халқы, біз осы жерде тұрамыз, біз осы жерде мұнайда жұмыс істеуіміз керек деген ғана мақсаты бар. Өкінішке орай бұл енді фактор өте өзінің артына салдарын тартып отыр. Мысалға өзен мұнай газ компаниясында қазір 9900-ден астам азаматтың жұмыс істейді екен осы жаңа өзеннің өзінде. Ол 38 мың, мысалға 36 мың еңбекке қабілетті азаматымыз жаңа өзеннің халқындағы ішіндегі. Ол бірқатар екен, өздеріңіз көріп отырсыздар. Бізде мысалы 2000-ға тарта жерде жұмыс таба алмай жүрген азаматтарымыз бар. Оларға жаңа біздің мемлекет тарапынан ұсынылатын жұмыс орындарын ұсынамыз. Ең керек мысалға мамандығы жоқ немесе мүмкіндігі жоқ деген азаматтарымызға
өзінің болашақ қандай квалификациясы жоқ, навыгы жоқ та. Осы азаматтарымызға біз жаңа мемлекеттен білетін қосымша жұмыс орнын ұсынған кезде бас тартатын жағдайлар өте көп. Ол енді факторлардың бәрі, бұның бәрі факт қазіргі кезде. Енді біз осыған орай бизнесін айтқаныңыз қарағанда таңдау болып тұр ма сонда негізі таңдау бар ма? Әрине таңдау болып тұр. Бірақ жалақыда ғой мәселе енді. Жалақыда ғана деп те айту өте қиын, өйткені жаңа айттық қой. Мысалға мұнай саласында, мұнай сервистік компанияларында да барлығымызда жалақылар бірдей жоғары емес қой. Ол жерде 300 мың айлықпен жұмыс істейтін азаматтарымыз бар, одан төмен айлыққа жұмыс істейтін азаматтарымыз бар. Жаңа біз мысалы Қарақия ауданынан келген жұмысшыларымыздың берген ұсынған ұсыныстарына тіпті тыңдағысы келген жоқ қой, өздеріңіз көрдіңіздер ғой. Ол енді оның бәрі факт. Біз енді жұмыс біткен кезімізде жұмыс сатып жатыр, жұмыстан бас тартып жатыр деп көпке топырақ шаша алмаймыз. Ішінде оған бет бұрып жұмысқа тартылатын азаматтарымыз да бар. Мысалы жылдың басынан бері біз уже жаңа өзен қаласының өзінде 3000-ға тарта азаматты жұмысқа орналастырдық. Оның ішінде субсидияланған жұмыстар бар, басқа да осы шағын несие беру бағдарламасын енгіздік қазір. Ол да мысалға өзі кәсібін ашып жөнелтемін деген азаматқа үлкен көмек. Одан басқа грант қолдаулар бар біздің министрлік тарапынан берілетін шараларға айтылатын болса. Ал бізде мысалға индустриалды парктарымыздың жаңа мысалы жаңа өзен қаласында қасында жаңа кендерлердің қасында су тұщыту зауыттарын салмақшы болашақта. Одан басқа жаңа бізде мысалы Татнефть компаниясынан да қосымша осы индустриялық жобаларды іске асырамыз деп жобалап отырмын барлығында. Енді әрине ол жобаның қазіргі кезде технологиялық ұсымдылығын қарайтын болсақ, енді кез келген тауардың өзінің осы айтқан себестоимостьы төмен болу үшін, өзінің бағасы, өзіндік бағасы төмен болу үшін, оны көбінде технологиялық тәсілдермен дайындайды. Оған технологиялық тәсілмен дайындағаннан кейін ол өндіріске көп азаматтың, көп адамның тартылуы қажет емес. Ол заңдылық. Біз енді жаңа айтып отырмыз, өзен мұнай газ деп 9900-ден астам азаматымыз сол жерде жұмыс істеп жатыр. Жалпы біз ана жүргізген кезімізде бір вышканы алайықшы, үш адам жұмыс істеу керек вышкада, бізде 10 адамнан астам жұмысшы істеп жатыр қазіргі кезде Жаңаөзен қаласында. Өзен мұнай газ компаниясының қазіргі кезде былайша айтқанда халықтың талабына осылай бет бұрып жұмысшыларды қысқарту емес, наоборот, өзінің шығыны көбейсе де жұмысшыларды ұстап отқан елде көп, ол жерде де бар. Одан басқа енді өзен мұнай газ компаниясы, қазмұнай газ компаниясымен істеліп жатқан жаңа бір шараларды айта кету керек. Тек қана енді Жаңаөзен қаласын дамыту ғана бағытында емес жұмыс жасап жатқандары. Одан басқа Жаңаөзеннің жастарын, яғни мектеп бітірген жастарымызды басқа өңірлерге апарып оқытуды да қолға алып отыр. Оған да осы былтырдан бастап бірінші рет бағдарлама жобасы іске асып жатыр. Мысалға Білім Фаундейшн компаниясы тарапынан осы жерде тағы да тоқталып жатыр. 100-ден астам азаматымызды, мектеп бітірген азаматымызды басқа өңірлерге апарып оқытып жатыр. Осы бағдарламаны біз қазіргі кезде осы компаниялармен Қазмұнайгазбен де жоспар құра отырып басқа өңірлерге біз 2000 астам азаматты, яғни жастарымызды, Жаңаөзен қаласының жастарын оқытуға біз бет бұрып отырмыз қазір. Енді бұл жерде бет бұрған кезде тек қана мұнай саласын ғана емес, бізде енді басқа да саланы дамытуымыз керек қой, тек қана Маңғыстауға кім келеді? Маңғыстауға біз дәрігер жетпейді, мұғалім жетпейді деген сияқты. Жаңағы бір мәселенің басын ашып алайықшы, өткенде жаңағы мұнайшыларды айтып қалдым ғой, министрдің алдына келіп жатты, бірнеше күн талабын қойды. Енді бұл мәселемен Еділ мырза сіз жүйелі түрде айналысып келе жатырсыз. Бұл тек қана осы бір топ мұнайшы мәселе емес, жалпы үлкен кешенді проблема болсын біз шешуіміз керек дедіңіз. Қандай түйткілдер бар бұл жерде өзі? Ертең енді тағы бір өнеркәсіптің жұмысшылары келуі мүмкін, одан кейін тағы біреуі келеді. Жалпы бұл мәселенің бәрі жергілікті жерде шешілу керек деп есептеймін. Сол бұл әкімдіктердің, сол жаңа салалық министрліктің жаңа айтып отырған Қазмұнайгаздың мәселесі. Бұларда бір нақты жоспар болу керек. Жаңа айтып отырмын ғой. Біздің сыртта кетіп отырған қаржы көп. Сол қаржылардың бәрін сол Өзенмұнайгаздың мысалы Маңғыстаумұнайгаз, Қаражанмұнай, бұлар біздің жаңа Самұрық-Қазына портфельді компаниялар. Қазмұнайгаздың астында тұрған компания. Егер де сол компаниялардың сырттан сатып алған бөлшектерін, кейбір жабдықтарын біз өзімізде шығара аламыз ғой. Ол Жетібайда орналастыруға болады, өзенге орналастыруға болады. Енді содан шыққан дүниенің бәрін сол Самұрық-Қазынаның Қазмұнайгазға қарайтын портфельдік компанияның бәріне бастап кіштауға болады. Бәріне апаруға болады. Ол тек қана Маңғыстаудағы емес, ол ең мұнайгазға да апаруға болады. Ол Ақтөбедегі немесе Қызылордадағы Қазмұнайгаздың жүйесіндегі бүкіл компанияларға тапсыруға болады. Яғни біз оларды жұмыспен қамтамасыз етеміз. Бұл бір мәселе. Екінші, білім туралы дұрыс айтып кетті. Бізде өзеннің білім сапасы ең төменгі деңгейде. Орташа білім. Яғни оған да көңіл бөлеміз. Енді
O жерде мүмкін мұғалімдердің квалификация жетпей жатыр ма? Әлде о жердегі жаңағы оқу жүйесіндегі әртүрлі жемқорлық бар ма? Мен оны жақсы білмеймін. Бірақ біздегі бар информация бойынша о жерде білім сапасы өте төмен. Балдардың орташа. Енді бұған да көңіл бөлу керек. Мысалы, айтайық, Жаутүкі атындағы физик-мат школының филиалын неге ашпасқа? Сол жерде. Әлгінде оқушылар сарайын қараған ақша бөлінді, салынбай тұр. Халық күтіп отыр қашан салынады деп. Біз оқушылармен, жастармен айналысуымыз керек қой. Біздің жаңа айтып отырған болашақ басқа мамандықтарға бұру үшін оларға робототехника болсын. Басқа да жаңа біздің қазіргі заманауи мамандар болсын, мамандықтар болсын. Соған біз бейімдеуіміз керек қой. Балдарға қазір көрген не? Ереуілден басқа ештеңе көріп отқан жоқ балдар. Үйдегі әңгіменің бәрі ереуіл. Біліп отырсыз ба? Сондықтан ол балдардың бәрін қазір біз егер де ары қарай дамытамыз, Чикагода сондай мәселе болған, проблема. Олар IT саласын дамытып арқылы Чикагода преступностьті, жаңа қылмыскерді азайтқан. Үлкен проблема болған, даже полицияға адамдар бармайтын болған Чикагода кезінде. А қазір Boeing-тің үлкен компаниясы Чикагода орналасқан. Ол жаңа Америкада 4-ші ме, 3-ші ме қаржы орталығына айналып кетті. Неге? Олар айтты, IT саласын дамытып жіберді. Сөйтті де Чикагода бүкіл жағдай жөндеді. Неге біз сол мәселені жаңа айтып отырған жасамасқа өзінде? Болады ғой. Бізде кәсіпкерлер бар. Жаңа айтып отырған сол өзеннің халқының еңбегінен байған олигархтар бар. Өзеннің халқы, Маңғыстау халқының жұмысы адалда өздері арам басында. Неге олар сол ақшаларын салып, ол жер дамытпайды? Неге білім саласын көңіл бөлмейді? Үшінші мәселе. Біз тек көже қарынды айта бермеуіміз керек. Мәтжан Бейден кісі айтқан адамда екі қарын болады деп. Көже қарын көңіл қарын болады деп. Көңіл қарынға не көңіл? Кім барды сол жерге концерт қойып? Біздің Құрманғазы оркестр барды ма сол жерде? Идеология жағын айтпайсыз. Идеология жағын неге көтермейміз? Біз тек қана ереуіл, тек қана жаңағы псевдо оппозиционерлердің әңгімесін тыңдап, жұрттың жаңағы біздің әртүрлі идеологиялық жаңағы ақпараттық шабуылдарын тыңдап отыра береміз бе? Неге ол жерге біздің жаңағы айтыс өнері болмайды? Неге шахматтан жаңағы біріншіліктер өткізілмейді? Неге басқа да спорт түрлерін біз жерге дамытпаймыз? Өзенге қашан барып кім өткізді? Ауылдарға қашан барды? Совет үкіметінің кезін жамандаймыз. Біз ауданда тұрған кезде Роза Бағланова жаңағы Бибігүл Төлегенова концерт қоятын аудандарға келді. Қазақшылар бармай ма сонда? Ешқандай, мысалы өзенге мен бір Димаш сияқты немесе Роза Арынбаев сияқты апаларым сияқты адамдар барып сөйлеп концерт қойды деген естіген емеспін мен. Ал неге халықтың біз сондай рухани, мәдени мәселелермен айналыспаймыз? Біз мәдениетін де көтеруіміз керек қой халықтың. Міне осы мәселеде бізде кенже қалып қойған. Тіптен қоғам өзі жаңа өзенге жасыратын жоқ, бір жақ сондай бір көзқарас қалып қойған. Көзқарас қалып қойған, бір жаңа өзеннің халқы, Маңғыстаудың халқын бір тек ереуілшіл, тек есілдерді сол жаңағы бір бүлікшіл сондай деген мына психология қалыптасқан Астанада. Ол дұрыс емес. Мен өзім сол Маңғыстауданмын ғой. А бізде халық деген сөзге тоқтайтын, салт-дәстүрді сақтайтын, осы тілге деген көзқарасы дұрыс, ел патриоттығы мықты, қандай жұмыс болса да істеуге дайын. Ол ашынғаннан шығып отыр ғой. Ол еріккеннен қалып деген Астанаға келіп жүрген жоқ қой. Сондықтан мәселені сол жерде шешу керек. Біліп отырсыз ба? Біз ойлаймыз, ол халық деген еріккеннен келіп жүр, немесе бәрінің сондай бір ой бар. Олай емес. Халықпен дұрыстап жұмыс жасау керек, халыққа жағдай жасау керек. Халықтың жұмысы болса, үйі болса, тамағы болса, астында жаңағы көлік киімі болатын болса, ол шаруасы жоқ үкіметте. Біраз мәселені сіз айтып жатсыз, алдағы уақытта осыған байланысты қандай да бір депутат сауал күтеміз ба? Жасау керек сияқты. Дұрыстап тұр. Жасау керек сияқты емес, жасау керек. Жоқ, мен ұсыныстарым дайын, бердім мен оны тіпті, айттым да, ешқандай қозғалмайды. Жазып берді, не істеу керек екенін бәрін. Жасау керек қой оның бәрін. Былтыр өткен шақырылымда Мұсабай бекеуміздің атымыздан Самат Базарбайұлы үлкен депутат сауал жолдады. Не істеу керек екенін біз 13 па 14 па позицияны көрсетіп бердік. Ал әлі күнге ештеңе істемейді. Не істеп отыр мына үкімет, мен түсінбеймін мен. Күтіп отыр ма, тағы да бірдеңе болады деп. Сонда жаңа енді қазмұнайгаз жайында айтып қалдық қой, өткенде келді мұнайшылардың мәселесі. Сол қазмұнайгаз қосыңыздаршы, біз дәл осы Ақтау қалалық өкілдігінің департамент директоры Аманғали Нұрдәулет мырзамен байланысқа шығайықшы. Аманғали Сүлейменұлы, дауысым естіліп тұр ма сізге? Қайырлы кеш әріптестер. Иә, естіліп тұр дауысыңыз. Менде қысқаша ғана сұрақ. Кешегі енді елорда келген мұнайшылардың мәселесін жан жақты таныстыңыздар. Үкіметтің жанынан арнайы мына комиссия құрылғанын да білеміз. Жалпы қалай енді бір байламға келе алдыңыздар ма? Қазақ ахуал жөнінен бір қысқаша баяндап өтіңізші. Иә, әйтеуір рұқсат етіңіздер. Енді бұл мекеме бойынша біздер өздеріңіз білетіндей Астана қаласында да комиссия отырысы өткізілді. Алты комиссия отырысы талап арыздарына сәйкес біздің тарапымыздан шешілу жолдары да ұсынылды. Басқа мекемелерге, яғни сол айлықпен, сол минималды әлеуметтік пакетімен
Сонымен қатар, ұзақ мерзімді тендер өткізуге де қазір әріптестерім жұмыстанып жатыр. Сонымен қатар, үшінші талаптары олардың өзенмайгаз және өзенмайгаз штатына өту болатын. Оны қазір Жаңаөзен қаласы әкімдігімен комиссия құрылып зерделеніп жатыр. Себебі бұл жерде жұмыссыз азаматтардың да 9 мыңға жуық азаматтың да кезекте тұрған алгоритмі жұмыс жасап тұр. Соған қарама-қайшы болмау керек. Сондықтан біздер қазіргі таңда осы жұмыста жасалып жатыр. Өздерің білетіндей қазіргі 40-қа жуық азаматтар Қазмұнайгаз мекемесінен, Өзенмұнайгаз мекемесін тексеріп жатыр. Кеше брифинг өткізді. Ол жерде де нақты шығып жатқан кемшіліктер бар. Оны зерделеп несет. Сонымен қатар мына өкілдік туралы қысқаша айтып кеткен жөн деп есептеймін. Мына жарты жылдың аяғында ашылған өкілдік міне 40 мыңға жуық азаматты қамтитын, жұмысшыларды қамтитын 72 мекемеде 107 еңбек дауы алдын алды. Осы 7-8 айдың ішінде. Бұл жұмысты Ел Терікбай ұлы да жақсы білет, оған да тікелей өзіне хабардар беріп отыр. Себебі бұл жұмыс тек өкілдік емес, әкімдік, прокуратура, сонымен басқанда әріптестер, еңбек инспекциясы азаматтармен бірлесіп жасалған жұмыстың қорытындысы. Енді Бирал мекемесіне келетін болсақ, біздер осы өкілдікке өзімізде барып айттық, шақырдық, осы жерге келіп еңбек дауын осы заң аясында дөңгелек столда шешейік деген. Олар айналып манағы Астана қаласына барып сол энергетика министрлігінің алдында заң серуілістет. Олар қазір келді Жаңаөзен қаласында біздің комиссиямен арғарата жұмыс жасап жатыр. Сондықтан барлықтарына мекемелерді заңға, заң аясында Қазақстан Республикасы заңнамасымен бекітілген еңбек дауларын қағидалары бар ғой. Согласительная комиссия, арбитражный комиссия. Сұрағым келгенде тұрақты жұмыс орнын талап еткен мұнайшылардың талабы толық орындала ма? Әлде басқа балама түрде жұмыс жасайсыздар ма? Біз ол бойынша, біздер ол бойынша қазір 3 айлық жұмыс орындарын беріп отырып, IBIS мекемесі немесе Мөлдір деген мекемеден. Сонымен қатар олардың талаптары тағы 3 ұзақ мерзімді тендер өткізу болатын. Сол 3 жылдық тендерді қазір өткізуге құжаттарын дайындап жатырмыз. Осы 3-4 айдың ішінде ол мәселеде шешімін табады. Оның бірақ қай мекеме тұратын ол тендердің процедура шешетін болады. Шешімдері келіп тұр, біз ұсынып тұрмыз сонда айлықпен. Рахмет. Рахмет, уақытыңыз бөліп сұхбат бергеніңізге. Сұрақтарыңыз бар ма? Қоштаса берейін ба? Спикерлер, сіздердің тараптарыңызды. Нұрдәулет. Аманғали. Есіп тұр ма екен? Есіп тұр ғой, иә. Айта беріңіз сұрағыңызды. Мына жаңағы кешегі осында келген Бералы компаниясының азаматтары бұлар берілген жұмыс орындарына берілген жаңағы жалақыларының деңгейіне келісіп отыр ма, келіспей отыр ма? Әлде ол мәселе әлі шешілген жоқ па? Жоқ, біз тарапымыздан беріп отырып, дәл сондай айлықты минимальный социальный пакет дәл сондай жұмыс орындарын. Ол қанша айлық? Сондай айлық деген қанша айлық өзі шамамен айлықтары? Енді бекітілген 700-800 мыңның арасындағы айлықтар, өздерінің алып келген айлықтары. Сол айлықпен біздер ұсынып отыр, бірақ ол азаматтар келіспей отыр біздерге. Келіспей отыр дегенде қайда? Сонда жоғары айды сұрап отыр ма? Жоқ, әлде жаңа 3 ай, 4 ай мәселе мерзімінде болып тұр ма? Жоқ, енді әлде бұрынғы Бералы компаниясында жұмыс істегілер келмей отыр ма әлде? Біз басқа компанияларға ұсынып отырып, яғни олар ұзақ мерзімді жұмыс сұрап отыр, 3 жылдық, 4 жылдық. Ол да шешімін тауып келе жатыр. Соған шейін 3-4 айға отбасы жағдайларына сәйкес кредиттер бар, басқа азаматтардың жағдайлары бар ғой. 3-4 айға біз уақытша жұмыс орнында ұсынып отыр, сол айлықпен. Оған да келіспей отыр азаматтар. Олар енді сонда неге келісіп отыр? Бір зат өздерінің талаптары бар шығар айтып отырған. Енді олардың талаптары кешегі әрбір комиссияда қосымша негізсіз талаптар қосылып жатыр. Біз енді оның барлығын да осы комиссияда қараймыз деп келісім бердік. Бірақ алайда ол талаптарға да келіспей, біздің ең бірінші талаптарына бізге жұмыс берін деген ол талаптарға да келіспей, қазіргі таңда осындай переговорный процедура жүріп жатыр. Бұйырса бір шешімге келеміз деген сеніміміз бар. Жақсы, түсінікті. Жалпы ойлаймын, жарайды, енді ол тендердің мәселесі бар, компаниялар ауыса берер, бірақ осындай жалақы, бұрынғы жұмыс орны сол сақталу керек деген секілді ортақ бір талап болса. Басқа білмеймін, шешім көріп тұрған жоқ, мынандай шешімдер бар енді. Ертең тағы да шығады, енді ол тендерді жыл сайын ойнатылатын дейміз. Сол біздер бірнеше рет ұсыныс бергенбіз. Депутат сауал да жолдадық. Кездескен кезде соған құзырлы жаңағы министрліктерге, басқа да жаңағы азаматтарға айтты, үкімет мүшелеріне. Жалпы біздер мына бір жылдық контракт дегенді қоюымыз керек. Бізге мысалы мына ТШО деген сияқты компаниялар бар ғой жаңағы.
Олар NCOC-лар 3 плюс 2 деген немен механизммен жұмыс жасайды, модельмен, да? 3 жыл жұмыс жасайды, егер ол компания дұрыс өзінің көрсетсе, 2 жыл тағы ұзартып жібереді. Одан кейін 7 плюс 3. Тағы да 7 жыл жұмыс жасайды, егер ол ешқандай еңбек қауіпсіздігін бұзбаса, я немесе жаңа экологиялық қауіпсіздіктер бұзбаса, тағы да 3 жыл қосады. Сонда бір компания 15 жыл тұрақты түрде жұмыс жасайды. Біз неге сол айтамыз мына әлемдік біз практиканы қолдануымыз керек? Biz deyken jırttan üyrenimiz gerekti. Ya neyi son kopayalanmaydı onda? Son jasağı boladı o. Misalı, bilgili o, sol mınay kampanyasında istenilet jumsızlardın kibir jağı tırahtı jumsızlar var. Jıl sayın kaytalanıp istenilet. Neyi o jıl sayın o tender jırsaydı? O neyi bersin 3 yılğa. Eğer de 3 yılda özün kürsettim mi, artına ta 2 yıl kosup besin. Söyte bol adamların tırahtı jumsızı kamtaması etlet. Yağını bizneske de ol сенімді болады. Қолайлы дейсіз. Қолайлы. Бірақ конкуренция болмай қалады ғой сонда. Жоқ, ол жерде былай ғой, ол тендермен алады ғой. Тендермен алады. 3 жылға деп тұрсыз ғой. Тендер 3 жыл бойы өткізілмейді ғой. Өткізілмейді, ол дұрыс, ол себебі жеңіп алды. Жеңіп алды, себебі ол жыл сайын өткізген сайын ол чемодан настроение отырады. Ол ана қаржы салғысы келмейді. Ол жаңа техника алғысы келмейді. Әлеуметтік пакетті бермейді. Ол тек үстіндегі сливкісін жинап алады да, ертең ұта алмаймын дейді де кетіп қалады. А оны көріп отырмыз ғой біздер. Сондықтан ол ішінен білетін болғасын мен айтып отырмын. Ол ішінен білетін болғасын айтып отырмын. Себебі ол мен жақсы білемін, араласқан дүнием. Сондықтан бұл жерде мына неге мына үлкен ірі транснациональная компания солай жасайды айналасына. Өзіне мықты сервисный компания жинап алады. Себебі оған да запас топ керек емес. Оған да жаңағы тұрақты постоянно жұмыс жүріп тұру керек. Себебі мұнай деген ол 24 сағат 365 күн жұмыс жасайды. Бұл енді тендер жалпы мемлекеттік сатып алу сайтына дейін біз осының механизмдерін қайта қарауымыз керек секілді. Жалпы бұл жерде минустар өте көп. Бірақ негізі мына 3 жылдық контрактымен келіспеймін, өйткені ол мына технологиялар жылдан жылға өзгереді ғой. Көрдіңіз бе? Сонда баламалы түрде басқа технологиялар пайдалану керек. Сондықтан 3 жыл плюс 2 жаңа тұрсыз 7. Негізі ол бір жағынан негізі бар. Бірақ екінші жағынан қарағанда оның кемшіліктері бар. Жоқ, ол мысалы көріп отырмыз, жаңа үлкен гиганттардың айналасында компаниялар, мысалы, аз кішкентай малый компания болып келген компаниялар қазір ірі компания айналып кетті. Және олар жаңа технологияларды әкеліп отыр. Ойке, қараңыз, олар да өзінің жаңа шығындарын азайту үшін өзі тұрақты контракт, түрді контракт алғаннан кейін ол ойлап бастайды. Яғни мен өзімнің шығындарымды азайтуым керек. Яғни ма жаңа технология керек. Мен жұмысшылардың жағдайын ойлауым керек. Ертең мен сол контрактын айналып қалмауым керек деп ол бәсекелестік қабілеттігі үшін соған ол барын салады. Сондықтан ол үлкен жаңағы материнский компанияға да ыңғайлы, оның айналасындағы сателлиттерге де ыңғайлы. Біліп отырсыз ба? Ол әлемдегі практика. Жақсы. Енді бұл да үлкен жеке бір мәселе ғой. Уақытымыз да тәмамдалып келе жатыр. Біз әлі сөйлемеген спикерлер бар. Әлеуметтанушы ретінде айдырмыз сіздің пікіріңіз маған қызық болып тұр. Жаңа бірнеше мәселе қозғалды. Оның ішінде біз идеологияда көңіл бөлуіміз керек деп. Енді халықтың саны о баста 50-60 мыңға шақтап салынған соң енді ол 150 мыңға жеткен соң әрине ол балабақша, мектеп, басқа да нысандардың мәселесі өте күн тәртібінде тұрғаны. Жалпы сіздің пікіріңіз қандай? Жалпы осы бүгінгі Жаңаөзенге қатысты жалпы эфир бағдарламадан басында айтылған моноқалаларға байланысты мынандай бір не айту керек. Бізде енді осы статистика қарасақ, осы 5-6 жылда моноқалалардан 500 мың адам кетіп қалды. Ел бойынша, жалпы, қазір 1.400 миллион, одан бұрын 2 миллионға жуық сондай адам қалып тұрады. Қазір енді жылдан жыл бұл статистика төмендеп жатыр. Әрине, Жаңаөзенде жағдай бөлек, өйткені ол жерде мұнайлы өңір. Енді біз біріншіден жаңа бүкіл қазіргі әңгіме бұл отпен күресу деп түсінемін өзім. Өйткені белгілі бір себептерге біз басты назар аудармаймыз. Яғни халықтың мысалы басқа да моноқалаларға жағдайында қатты білмейміз. Өйткені 90 жылдары басталған жаңа приватизация кешендіру мәселесі қазірде бізге өзінің несін көрсетіп жатыр. Өйткені бір қолға берілді, бұл мемлекеттік жалпы реттеу ақсандап тұр, яғни мемлекет оны реттей алмай жатыр. Ал енді сол жеке қожайындар енді олар тіпті де өздері инвестицияны құймайды, жасамайды. Бұл жаңа кешегі екібастұзда көрдік. Мен Жаңаөзенде жағдай осы болып тұр жатыр. Яғни Жаңаөзендегі жағдай бұл жалпы менің ойымша мұнайдың өндірісінің төмендеуіне байланысты болып туындаған мәселе деп қарастырамын. Енді не істеу керек? Әрине біз бәріміз сын айтқанымен негізі ұсыныстар айтуымыз керек сияқты. Жаңа үш негізгі мәселеде айттық, бұл инфрақұрылым мәселесі. Жаңа білім беру оның ішінде бар мәселесі, жаңа статистиканы келтіру. Және де
инвестиция. Жаңа өндірістер ғой, еңбек өнімділігін артылмай бәрі бекер. Инвестиция мысалы, иә, 30 жылда мысалы неге ол жақта мектептер, университеттер ашылған жоқ? Мысалы Алматының өзінде мысалы 9 университет мысалы, иә, мемлекеттік бюджеттен қаржыландырады. Неге сол университеттерде сол моноқалаларға немесе басқа өңірлер қалаларға сол филиалдарын немесе солардың гранттарын бөліп тиісінше оған инфрақұрылым дамын жасау керек қой, мысалы мұғалімдерді нелерді әкелу үшін. Мысалы сондықтан жаңа өзеннің потенциалы бар, соны да жаңа кешендік түрде қарасақ, идеология да бар, мәдени барлық салада оны жасау керек сияқты. Яғни комплекстік план. Сондай ақ біріншіден сондай ақ мемлекет тарапынан көптеген мысалы мемлекет бағдарламалар іске асырады жылда, иә, мысалы осы моноқалалар деген жоба болды 12 жылы, сосын жаңа ауылдан оңтүстіктен солтүстікке дейін, бірақ халық бармайды ғой. Басты мәселе бұл бүкіл бағдарламалар жоғарыдан келіп жазылған мәселе, ал оның түпкілікті зерттеу, иә, мысалы халықпен бірге сұрау жүргізу, әлеуметтік зерттеулер жүргізу, жаңа өзен халықтарына сұрау жасап қандай потенциалы бар, соны ондай зерттеулер бар ма? Ондай зерттеу ешкім жасамаған. Яғни сауалнама халықтан сұрау. Жақсы, сіз нендей ой қосасыз? Мен Жаңаөзен туралы айтатын болсақ, біз біздің институт соңғы жылдары моноқалалар бойынша көп зерттеулер жүргізді. Ең соңғысына келетін болсақ, 2022 жылы мысалы біз Қазақстан қалаларының өмір сапасы рейтингісі деген рейтинг жасадық. Сол рейтингтің нәтижесі бойынша Жаңаөзен қаласы 16-шы орынға орналасты. Ішіндегі факторларды алып қараған кезде Жаңаөзенде не қалай, жағдай қалай? Және Дәурен мырза айтып кеткендей, инфрақұрылым жақсы. Жаңағы қаланы абаттандыру нелері жақсы. Ал ең негізгі мәселелер жаңағы жұмыс орны, жұмыс орнына байланысты, еңбекке нетуге байланысты, сосын өнеркәсіп жаңағы кәсіпкерлікті дамытуға байланысты мәселелер өзекті болып тұр ол жерде. Ал енді мен жеке ойым, бұл жаңағы 160 мыңға жетіп кетті деп айтып жатырмыз ғой. Жаңағы Дәурен мырза тағы да айтып кетті, мұнай саласы бәрімізге белгілі көп жұмыс орнын құрмайды деп. Иә, мен онымен келісемін. Енді бұл жерде үкімет тарапынан сондағы артық жұмыс күшін басқа салаларға көшіруге айналып келгенде, сол жаңа айтқандай өндіріс басқадай, иә, батыста енді үкіметтің арттаған несі бар ғой қазір, әлгі ұлттық мұнай химиялық кластерін құру деген сияқты. Сол бойынша сода Маңғыстау облысы жаңағы мұнай саласында сервистік қызметтер көрсету бойынша кластерге подкластер дамиды деп болжанған болатын. Сонда жаңағы үш порт бар. Сол бақты дамытып, жаңағы артық жұмыс күштерін сондай басқа салаларға. Жақсы, енді сөздің соңында бір 30 секунд. 30 секунд айтыңыз. Бізде мына авиакеросинді сырттан әкеліп 300 мың тонна импорт. Неге біз 4-ші НПЗ-ны неге салмаймыз өзенге? Бізге мына қасымызда Түркмене, Өзбекстан, иә, ол да бір ұсыныс. Олардың бәрі сырттан әкеледі екен. Біз сол жерге уақыт болса, енді бағанадан бері кезегін күтіп отыр, ең болмаса 1 минут сөйлетейік. Осы Жаңаөзен қаласы әкімінің орынбасары Нұрберген Күдебаев мырзаны, иә, қосыңыздаршы тікелей эфирге. Нұрберген мырза, дауысым естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Иә, уақытымыз өте аз қалды. Мына хабар агенттік тағы да бізге 1,5 минут қосып беріп жатыр. Қысқаша ғана айтсаңыз, жаңа кәсіпкерлікті дамыту керек дейді, нендей жеңілдіктер бар, не істелініп жатыр, қандай зауыттардың құрылысы басталды ма, жоқ әлде жоспарда бар ма, ені салына ма? Бір бөлісер жаңалық бар ма өзі? Өндіріске байланысты әсіресе маған қызығы. Үш жылдың ішінде бізде 7 инвестиционный проект іске асырылды. Топ шығаратын газопрошивная станция, Уралмұнайпром, осы биыл ет комбинаты, мясо почти комбинат, өзен көркем әлем іске қосылды. 127 адам жұмысқа алынды. Арасында спикерлер айтты, бізде кешен жоспарының аясында үш арматурный цех ашылды, 160 адамдар жұмысқа қамтылды. Сахарный завод 18 жыл іске қосылды. Осы бағытта жұмыстар жүріп жатыр. Сонымен қатар олар жұмыс жасап жатыр ма енді олар? Сахарный зауыттың қазір мәселесі бар, мына сырье туралы. Енді ол бағытта қазір келісімшарттар жалпы бұл дайын. Енді бізде енді негізгі бағыт қазір ауыл шаруашылық бағыты, кәсіпкерлікті дамыту. Содан қатар мына ішкі импорт деп әріптестеріміз айтып жатыр ғой, ішкі импорт дегеніміз жаңағы өзеннәгазда көрсететін қызметтерді біздің қаламызда отандық өндіруші кәсіпкерлерді дамыту керекпіз. Ол үшін бізде технопарк өндірістік алаңы деген орнымыз ашылды, 30 гектар жер. Оған толықтай желілер қамтылды, токпен, сумен, газбен. Осы уақытта біз мәселелерді, осы жасайтын бөлшектерді осы аймақта орнатып, осы қызметтерді көрсетсек,
Onda жумус орнунда шешилет. Рахмет, дайыр кайсына жеке-жеке токтолуп жатууга азыр мүмкүндүгү жок. Сонтан Нурберген мырза, энди кашы бир каникул болчу деп депутаттарда да. Шилдеде ма? Арнайы бирге келип сол жаңы өзү калк менен кездешип кайтайык. Сол күндө. Көзбөгө жүзбө-жүз, жүздөс той кезде маселе талкылайык. Сиз болсо сиздер да айтыңыздар, энди бирге көтөрөйк. Башка вариант көрүп турган жок. Абат жүзөскөнчү.